Жамбылдың қоғам қайраткерлері елбасының Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында айтқан жаһандық антиядролық қозғалыс құру туралы ұсынысын қолдайды. Олар бұл бастама ядролық қарусыз әлем қалыптастырудың басты механизмі болатынына сенімді. Өйткені Қазақстан Орталық Азияда ядросыз аймақ құрған тарихтағы тұңғыш ел. Яғни бұл салада біздің елдің тәжірибесі бар. Сондықтан 21-ші ғасырда адамзаттың назарын жер жаһанды зұламат қарусыз әлемге айналдыру ісіне бұру жөніндегі пікір орынды дейді олар. Ядролық державалар ядролық қаруға елік етуден бас тартқан барлық елдерге күш қолданбауға кепілдік беру керектігін атап көрсетті. Сондай ақ жаһандық антиядролық қозғалыс құру туралы үлкен бастама көтерді. Бұл шынында да күллі адамзат осы қаруға, сұмдық қаруға, сұрапыл қаруға қарсы тұрар болса, оның іске асатын да, оған тосқауыл болатындығы да күмәнсіз. Бұл еліміздің, Қазақстанның мүддесіне ғана емес, күллі адамзат мүддесіне сай келетіні күмәнсіз.